Сәлеметсіздер ме? Менің есім Ибраева Жанар болады. Мен мемлекеттік тілі дамыту қорының менеджері болып келемін. Яғни біздің ең басты мақсат ол қазақ тілін дарыптау, қазақ тілін насихаттау болып келеді. Бізде мемлекеттік тілді дамыту қорында бірнеше жобалар бар, солардың бірі осы Қазкомикс деп аталатын жоба. Яғни бұл бізде қазақи нақыштағы, қазақи салт-дәстүрді сақтап қалған комикстар болады. Бұл комикстарда біз бұрынғы батырлар, Алпамыс батыр, Кенесары, Нарқыз деген сияқты осындай батырлардың ер төстік деген батырлар сияқты солардың өмір баянын нақыштап жаңағы халыққа соны тарату болып келеді ең алдымен. Сонымен қатар біздің комикстарымыз 14 сериядан тұрады. Былай айтқанда соның 7-уі махаббат дастанына арналғанда 7-уі кәдімгі батырлардың өмір баяны туралы. Комикстарды енді жаңағы оқитын адамдарға қызықты болсын деп біз комикстарды яғни фэнтези жағынан да оны түрлендірдік. Өзіміздің арнайы сценарист бар, ақын жазушы, сол кісі өзі жазған. Автор жаңағы осы Қазкомикстің идеясының шығарған адам, және жаңағы ол біздің мемлекеттік тілді дамыту қорының директоры Шаюев Азат болып келеді. Ол кісі өзі басынан толығынан аяғына дейін осы проекті шығарғысы кеп жаңағы жүргізген болатын. А есть у вас героини, женщины, чтобы они были примером для современных девушек? То, что... Как героини, главные, комикстарда ма? Сильные, да. Солардың бірі, мен былай айтып кетейін, сізге Нарқызды алсақ. Нарқыз, осы қыз Нарқыз болып келеді жаңағы қазақ халқының бұрынғы жауынгер қыздарының бірі болған сондай сол дарыптау мақсатында біз Нарқызды басты кейіпкер ретінде алған болатынбыз. Сонымен қатар енді әзірге осылар болады. Бізде көп енді айттым ғой жаңа екі бөлікке бөлінген да махаббат дастаны мен жаңағы батырлар жыры. Бірақ та енді алайда бізде ойда бар да келешекте сонымен келешекте басқа мысалы біздің Алия Маншук Маметова деген сияқты сол батыр қыздарымызға арнап сондай бір комикс шығару жоспарда бар. Вы же представились, да? Да, Ибраева Жанар, да? Да, я представилась.